Ал енді әңгімемізді Алматы студиясынан жалғастырғанды жөн көріп отырмыз. Иә, студия қонағының аузынан көз аурулары, әсіресе балаларды осынау сырқаттан аман сақтаудың жолдарын біле аласыздар. Ендеше әріптестерімізге эфир тізгінін берейік. Қайырлы таң, Алматы. Маржан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет әріптестер, жаңа күн сәтті өтсін. Студиямыздың бүгінгі қонағы көз дәрігері, медицина ғылымдарының кандидаты Ұлықпан Нұрланұлы. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Қазір әрбір екінші балада миопия жақыннан көру және конъюнктивит бар. Бұл аурулардың бүгінгі күні жиі кездесуіне не себеп? Ең бірінші конъюнктивитке тоқталатын болсақ, конъюнктивит ол кір қолдан немесе ауру науқастан берілетін жұқпалы ауру болып табылады. Сондықтан оның алдын алудың бір негізгі жолы ол жеке бас гигиенасын сақтау, яғни қолдың тазалығын сақтау және де ауру бар науқаспен контактты алдын алу. Миопия ол немесе жақыннан көргіштік қазіргі ғылыми техникалық дамуға байланысты көзге жүктілік жоғарылап барады. Оның ішінде компьютерлер, планшеттер, әртүрлі ойындар. Содан балалар көп уақыт бойы жақын кеңістікте ғана отырып көзі зорығуға ұшырайды. Оны алдын алу үшін балаларды спортқа ұйымдастыру керек. Одан басқа, мысалға, баланың сабақ дайындайтын орнын дұрыстап дайындау керек. Және де телевизор қарау, планшетпен ойнау уақытын шектеу керек. Солай алдын алуға болады. Негізгі алдын алу жолдар осындай. Иә, осындай. Ал туа пайда болған катарактаны, глаукоманы емдеуге бола ма толықтай? Туа пайда болған катаракта дер кезінде ем жасалғанда толығымен көзінің көруіне қалыптастыруға және де оны толығымен қалпына келтіруге мүмкіндік бар. Бірақ туа пайда болған глаукома кезінде, егер ем дер кезінде көрсетілмесе, немесе көздің қысымы қалыпқы жағдайға келмесе, оны толығымен көздің көруін қалпына келтіру мүмкін емес. Бұл қайтымсыз соқырлыққа алып келетін бір қатерлі аурулардың бірі. Енді сәбеден бұл аурудың белгілерін қалай анықтауға болады? Катарактаға келетін болсақ, көбінесе қарашықта ағарып тұрған рефлексті байқауға болады. Бұл кезде, мысалға, суретке түскенде ата-аналары байқауы мүмкін. Ал глаукома кезінде баланың алғашқы сатыларында анықтау қиын, бірақ үдеген жағдайда баланың көзі үлкейіп, жасаурап, қызарып, мазасыздана бастайды бала. Сол уақытта дер кезінде офтальмологқа консультацияға барса, мүмкін осы көзінің көруін сақтап қалуға болады, мындай шара жасауға болады. Қазір мерзімінен бұрын туған балаларда ретинопатия ауруы жиі кездеседі. Бұл аурудың алғашқы белгілері қандай, қалай анықтауға болады және емдеу жолдары қандай? Шала туылғандардың ретинопатиясы қазіргі кезде саны өсіп жатыр. Өйткені осындай балалардың санында көбеюде. Бұл ауруды анықтау тек арнайы құралы бар офтальмологпен жүргізуге алады. Яғни осындай балалар міндетті түрде 1-2 ай ішінде туылғаннан кейін офтальмологқа қаралу керек. Егер дер кезінде лазерлік операция жасалмайтын болса, онда бұл балалар өмір бақи соқырлыққа тап болуы мүмкін. Бұл ең бір қатерлі аурулардың бірі болып табылады қазіргі кезде. Сол мысалы бұл біздің мемлекетімізде үлкен мәселе болып тұр. Өйткені ондай орталықтар тек шектелген орындарда бар. Яғни біздің республикамыздың көлемі үлкен. Ал кішкентай нәресте мен аналардың басқа жерге транспорттық мүмкіндіктері жоқ апаруға. Сондықтан бір өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Дегенмен де дер кезінде бұл ауруды анықтаса толықтай айығуға бола ма? Әрине, егер дер кезінде жүргізілген лазерлік операция толығымен баланың көру қабілетін сақтап қалуына мүмкіндік береді. Яғни бұл операция, мысалы, біздің көз аурулары ғылыми зерттеу институтына жүргізіледі және нәтижелері жақсы деп айтылған. Қазір балалар көз дәрігері тапшы. Директорға сүйенсек, Қазақ елінде 167 маман бар, оның 6-ы елді мекенде қызмет етеді. Жастар арасында осы салаға қызығушылық неге аз? Бұл өте жақсы сұрақ.
Өкінішке орай Қазақстанда кейбір аудандарда балалар офтальмологтары жетіспейді. Бұл офтальмологияның бір қиын саласы деп айтуға болады. Өйткені балалармен жұмыс, балаларды тексеру бір арнайы білім қажет етеді. Арнайы реабилитациялық кабинеттер, арнайы диагностикалық кабинеттер, солардың жетіспеушілігінен тағы да бір себебі бар. Мысалға, көз маманы болу үшін дәрігер болайын деген кісі жай ғана 7 жыл оқымай, одан кейін тағы 3 жыл оқып, одан кейін тағы 1 жыл оқып, яғни сонда 10-11 жыл оқу керек. Ол ұзақ уақыт. Соны осындай біздің мамандықтың ерекшелігі бар. Көз жанарына арналған қандай жаттығулар бар? Ең қарапайымдарына тоқталатын болсақ, ол мысалға көзді алдымен жақын арадағы затқа қарап, сосын алыстағы затқа қарап, назарды сол заттан екінші алыстағы заттарға аудару. Екіншісі, мысалға көзді жұмып, айналдырып, оларды көздерді қозғалту. Үшіншісі, ол көзді максималды солға және оңға қозғалтып, жоғары төмен қозғалтып, жаттығу жасауға болады. Ал тағы бір жүрі, ол көзді қатты жұмып, қатты ашуға болады. Осындай қарапайым жаттығулар арқылы көздің шаршағанын, көздің аккомодация спазмын алдын алуға болады. Мұндай жаттығуларды қаншалықты жиі жасауымыз керек? Күніне бір рет жасасаңыздар жеткілікті болады деп ойлаймын. Сол көп уақыт өткізбей осы жаттығулар қолдану арқылы кейбір жағдайда миопияның дамуын да алдын алуға болады. Таңғы уақытыңызды бөліп, Таңшолпанға келгеніңізге көп рахмет. Құрметті көрермендер, студияда қонақта болған көз дәрігері, медицина ғылымдарының кандидаты Ұлықпан Нұрланұлы. Сөз кезегі астаналық әріптестерімде. Таңшолпан бағдарламасы ары қарай жалғасады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.